Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге ағайын арнасы. Сіз әлемдегі танымал бренд Dolce Gabbana'ның шығу тарихын білесіз бе? Бүгін біз сол туралы айтатын боламыз. Dolce Gabbana итальяндық люкс класты сән үйі. Доменико Дольче мен Стефано Габбананың ортақ бизнесі. Доменико Дольче Сицилияда Полиция Дженерозода 1958 жылдың 13 тамызы дүниеге келді. Бала кезінен киім әлемімен таныс. Әкесі Альфонсо Дольченің шағынтығын шеберханасы болды, ал анасы іш киім дүкенінде басқарушы ретінде жұмыс істеді. Жеке бизнестері болғанымен отбасының табысы аз болды. Доменико 6 жасынан бастап тігіншілік қасиетін дамыта бастады. Алғашқыда қуыршақтар киімнен бастаған ол, мектеп бітіруге таяғанда пиджактың жеңдерін тас қараңғыда тіге алды. Кішкентай кезінен қолының ептілігі байқалған баланы жұрт тігін ісінің Моцарты деп атады. Доменико Дольче Пальмиро көркем сурет колледжінде оқыды. Оны аяқтағаннан кейін Миландық Марагони институтына түсті. Диплом алып тігін ательесінде жұмыс істеді. Осы кезеңнен бастап оның өмірін жаңа парақтары ашылды. Стефано Габбана 1962 жылы 14 қарашада Италияның астанасы Миланда дүниеге келген. Миландағы танымал стилистің ұлы Стефано тұрмысы жақсы отбасында өсті, сондықтан ол сәнді киінуге құмар болды. Астанадағы ең қымбат әрі люкс санатты киім дүкендерінде шопинг жасады. Жас дизайнер бала кезінен сурет салуды ұнатқан. Бұл оның шығармашылыққа деген қызығушылығын арттырды. Ол көркем сурет колледжінің графика және дизайн бөлімін креативті директор мамандығы бойынша бітірді. 18 жасында Стефано ательеде жұмыс істеді. Доменико Дольче мен Стефано Габбана 1980 жылы Миландағы Джорджио Каригаридің шағын ательесінде танысты. Бұл жерде екеуі де ассистент қызметін атқарды. Алғашқы күннен-ақ олар бір-бірімен тез тіл табысты. Оған шығармашылық пен өнерге деген бірдей көзқарас себеп болды. Жас тігіншілер өздеріне қажетті тәжірибе алған соң сән индустриясына жаңа дем беруді қалайды. Алғашқыда әркім өзінің жеке бренд аясында бөлек жұмыс істейді. Бірақ 1982 жылы Доменико мен Стефано серіктес болуға шешім қабылдайды. Осы серіктестер Миланның қақ ортасынан бірлескен кішкентай студияны ашады. Өзінің алғашқы коллекцияларын жасайды және қаржыландырады. Олардың алғашқы коллекциясының таныстырылымы Елордадағы бір кафеде өтеді. 1985 жылы дизайнерлер Милано Каллезоне көрсетіліміне жас дарындар аталымында қатысуға ұсыныс алады. Серіктестер нағыз әйел топтамасын көрсетеді. Ерекшелігі әдемі, күшті, сенімді, бірақ модельдік стандартқа сай емес дене бітіміндегі сұлуларға арналған киім үлгілері. Осы көрсетілімде бірінші рет Dolce Gabbana маркасы таныстырылды. Коллекция сыншылардың жоғарғы бағасын алғанымен коммерциялық табыс әкелмейді. Бизнес тығырыққа тіреледі. Габбана келесі коллекцияға арналған маталарды кері қайтарады. Рождестволық мерекелер кәсіпке жаңа мүмкіндік береді. Мата өндіруші компания тапсырыстың күшін жою туралы хабарламаны алмайды. Сондықтан серіктестер жаңа коллекцияны әзірлеуді бірден қолға алады. 1986 жылы дизайнерлер нағыз әйелдің жаңа топтамасын шығарды. Осы жылы Милан тұрғындары Dolce Gabbana бірінші фирмалық дүкенінен киім сатып алуға мүмкіндік алды. 1987 жылы Dolce Gabbana компаниясының Миланда шоурумы ашылды. Сондай-ақ трикотаж желісі іске қосылды. 1988 жылы ұсынылған төртінші топтама алғаш рет итальяндық сән нарығына айтарлықтай әсер етті. Бұл жинақта Дольче өзінің сицилиялық иірімдерін пайдаланды. Ирландия моделі Марпесса Хенник бренд амбассадор болды. Ақ-қара түсті суреттерді Фернандино Шан-Сицилияда түсірген. Бұл жарнамалық науқан 1940 жылдардағы кинематографияны еске салды. 5-ші топтамасында дизайнерлік дуэт шабыт көзі ретінде итальяндық киноны пайдалануды жалғастырды. Олардың жұмысына режиссер Лукино Висконтидің Леопард туындысы ерекше үлес қосты. 1988 жылы компанияның киімдері шетел нарықтарында сатыла бастайды.
Алғашқы болып жапондық Honor Kashiyama Group ынтымақтастыққа ұсыныс білдіреді. Кейінірек қаржылық қолдауды Genney Group та ұсынады. Бұл Миланда, Сингапурда, Гонконгта, Сеулде бутиктер ашуға мүмкіндік берді. Сонымен қатар осы жылдың қазан айынан бастап Dolce Gabbana маркалы киімді Доменико Dolce отбасына тиесілі Dolce Sauveur компаниясы әзірлей бастады. 1989 жылдың сәуір айында Доменико Dolce мен Стефано Гавана Токиодағы көрсетілімге қатысты. Шілде айында Dolce Gabbana іш киімдері мен купальниктерінің алғашқы жинағы шықты. Италиядағы жетістіктерден кейін Dolce Gabbana әлемдік аренаға бағытталды. Алғашқы күн болып шығыс елін жаулап алады. Кейіннен ақш-та брендтің киімдеріне қызығушылық таныта бастайды. 1990 жылы Dolce Gabbana көрме залы ашылады. 1990 жылы қарашада Dolce Gabbana ерлер киімінің алғашқы топтамасын ұсынды. Жаңа жинақ тез танымалдылыққа ие болды. Тіпті Iggy Pop, Sting секілді жұлдыздар Dolce Gabbanaдан киінді. Сондай-ақ топтама 1991 жылы Walmart беделді австриялық сыйлығын жеңіп алды. Қазан айында дизайнерлер Genney Group пен Complete стилінің әзірлеу бойынша кеңес беру туралы келісімге қол қойды. Қараша айында Dolce Gabbana шоурумы Нью-Йорктегі Бродвейде пайда болды. Dolce Gabbana 1991 жылы күзгі қысқа әйелдер көрсететін коллекциясын шығарды. Олар көркем металдармен және асыл тастармен безендірілді. Сондай-ақ осы жылдың қыркүйегінде орамалдар топтамасын таныстырды. 1992 жылдың қаңтарында лицензия бойынша Dolce Gabbana галстук коллекциясы, ал шілде айында ернелерге арналған жағажай бұйымдарының желісі шықты. Уақыт өте келе дизайнерлердің қызмет аясы біртіндеп кеңейеді. 1992 жылы Dolce мен Gabbana Dolce Gabbana парфюм деп аталатын алғашқы парфюмерлік өнімді ұсынды. Оны Еуро-Италия компаниясы дайындады. 1993 жылы Hoş Ice халықаралық парфюмерия академиясынан сыйлық алды. Компания тарихындағы жаңа кезең 2001 жылы басталды. Осы уақытта бренд балалар киімінің топтамасын ұсынды. 2006 жылы сәуір айында Милан Dolce Gabbana кітабы жарық көрді. Маусым айында Dolce Gabbana және Motorola алтын мен күмістен жасалған ұялы телефонын ұсынды. Доменико Dolce мен Стефано Гавана 2006 жылы әлем чемпионатына қатысу үшін Италия құрамасының ресми формасын әзірлеуге келісімшарт жасады. Осы оқиғаға байланысты Марио Виванконың фотосуреттері бар 2006 жылы Италия Dolce Gabbana кітабы жарыққа шықты. Шілде айында альбом «Әлем чемпиондары» атты жаңа атаумен қайта басылып шықты. Қазан айында Fusion альбом кітабы жарық көрді. Миланда Gold кешені ашылды. Дизайнерлер тек өз елдері үшін ғана емес, басқа мемлекет құрамаларына да арнайы форманы әзірледі. 2007 жылдың шілде айында Dolce Gabbana Қытай олимпиадалық құрамасы ойыншыларының футболдан еуропалық турниріне қатысу үшін киім дизайнын жасады. Ал 2008 жылы Доменико Dolce мен Стефано Гавана Giro Italia велосипед жарысы символының жаңа стилін Maglia Rosa қызғылт майкасын жасаған алғашқы дизайнерлерін атады. Сондай-ақ Dolce Gabbana компаниясы мен Милан футбол клубы арасында келісімшарт жасалғаны туралы жарияланды. Бірлескен компания әрдайым түрлі салада сынақтан өтуге қызығушылық танытты. Сондықтан 2009 жылдың ақпан айында Dolce Gabbana Macao брендінің косметика желісі іске қосылды. Жарнамалық науқанның беті Скарлетт Йоханссонмен болды. 2010 жылдың 19 маусымында Милан Piazza della Scala орталық алаңында және Palazzo Mariano ескі сарайында бренд өзінің 20 жылдығын атап өтті. Мадонна да тағы керемет бейнесімен жарқырады. Бұл жолы әнші Dolce Gabbanaның жарнамалық компанияларына қатысты. Сол жылы дизайнерлер тағы бір футбол клубымен, анығырақ айтқанда Челсимен форма дизайнын әзірлеу бойынша келісім жасады. Сонымен қатар Лео Мессимен ынтымақтастық туралы хабарлады. 2011 жылы негізгі желіні нығайту мақсатында Dolce Gabbana жыл соңында Dolce Gabbana зергерлік әшекейлердің бірінші желісін іске қосты.
2013 жылдың басында бренд өзінің алғашқы балалар парфюмериясы желісін ұсынды. Ал 2016 жылы бренд хиджабтар мен абай коллекциясын ұсынды. Достар, бүгінгі видео ұнады ма? Ұнаса лайк басып, каналға жазыламыз.